Түркиядағы қандастардың қажылыққа бару мәселесі оң шешімін табатын болды. Бұл туралы Анадолы елінің Стамбул қаласында өткен жиында Қазақстан Республикасының қоғамдық даму министрі Дархан Қалетаев айтты. Топқалы қалалық мәжіліс залында өткен қазақ диаспорасымен бас қосуға Қазақстанның Түркиядағы төтенше және өкілетті елшісі Абзал Сапарбеков, Қазақстанның Стамбулдағы бас консулы Бауыржан Абдрахманов, отандастар қорының президенті Нұртай Әбіқаев және Еуропа мен Түркиядағы қазақтар қоғамының басшылары қатысты. Жиында атажұрттан жырақта жүрген ағайынның мәселесі қозғалды. Түркиядағы қазақ түріктері қоғамының басшысы Фазыл Топлы осы жерде тұратын қазақтардың өзекті мәселесі қажылыққа бара алмай отырғандығын жеткізді. Сонымен қатар ұлттық салт-дәстүрді насихаттап, жас ұрпаққа жеткізу үшін біраз жұмыстанып жатқандығын айтты. Қазақстан тарапынан кигіз үй, ұлттық киімдер мен музыкалық аспаптар алу мүмкіндігі болса, қуана қабылдайтындықтарын да жасырмады. Қоғамдық даму министрі Дархан Қалетаев қажылыққа бару мәселесін бұған дейін де көтеретіндігін біраз зерттеліп болашақта Түркия қазақтары Қазақстанның қажылық квотасын пайдалануға мүмкіндік болатынын жеткізді.